Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы автокад жүйесінде штрихтау. Дәріс мақсаты автокад жүйесіндегі штрихтау әдістері және штрихтауды редакторлау туралы ақпарат беру. Дәріс жоспары: бірінші штрихтау, екінші штрихтау командасы, үшінші штрихтауды редакторлау, төртінші штрихтау үшін градиентті қолдану. Штрихтау. Штрихтау немесе сызықпен түрлеу деп суреттің тұйықталған аймақтарын үлгімен толтыруды айтады. Әдетте штрихтау белгілі бір жаққа бұрышталған және өзіндік қисықтығы бар, бір-бірінен белгілі бір қашықта орналасқан сызықтар болып табылады. Алайда штрихтау бейнелер немесе түрлі түсті тұтас құйылған бояу ретінде де берілуі мүмкін. Кеңістіктің ішкі аумағын толтыру кезінде штрихтау, оны жөндеу кезінде өзгеруі мүмкін. Мысалы, көлемінің өзгеруі. Мұндай штрихтауды орайластырған штрихтау деп атайды. Автокадта штрихтаудың неше түрлі үлгілері бар. Олардың әрқайсысы нақты материалға сәйкестендірілген болуы мүмкін. Мысалы, болат түрі, қаланған кірпіш түрі және тағы басқа түрлері болады. Бұл үлгілерді қолдана отырып, берілген кеңістіктің әр сызықтарын қолмен сызбай штрихтауға да болады. Бағдарламада дайын штрихтау үлгілерінен басқа да штрихтау үлгілерін шығаруға мүмкіндіктер қарастырылған. Штрихтау командасы. Штрихтау немесе сызықпен түрлеу командасы штриховка командасы арқылы жүзеге асырылады. Бұл команданы рисование мәзірінен штриховка командасы арқылы шақыруға болады. Немесе рисование аспаптар панелінен штриховка пиктограммасын басу арқылы шақыруға болады. Немесе автокад жүйесінде командалық жолмен штрих бұйрығын терсек жеткілікті. Команда штрих және автокадта келесі командалық жолда сызбаның ішкі нүктесін көрсету немесе объектіні таңдау немесе параметрлерді көрсету бұйрығы шығады. Штрих командасы орындалғанда құрал саймандар панелінде создание штриховки бөлімі пайда болады. Бұл панелде штрих контуры, штрихтаудың түрлері, штрихтау қасиеттері және басқа да параметрлерді көрсетуге болады. Осы панелді пайдаланып, сызбаның ішкі нүктесін не толық объектін таңдап, штрихтау командасының параметрлерін көрсетіп, штрихтау жұмысын орындауды Enter пернесін басу арқылы аяқтауға болады. Немесе бұйрықта көрсетілгендей командалық жолға параметры немесе P әрпін терсек болады. Сонда экранда штриховка және градиент деген терезе пайда болады. Бұл панелде штриховка бөлімі және контуры бөлімі орналасқан. Штриховка немесе градиент бөлімінде штрихтаудың түрі, түсі, құрылымы, штрихтау сызығының қисаю бұрышын көрсету немесе штрихтау масштабын және басқа параметрлерді көрсетуге болады. Ал контуры бөлімінде штрихтаудың таңдауды, объектінің ішкі нүктесін немесе объектінің өзін таңдау параметрлерін көрсетуге болады. Одан басқа да қалып күй
келтіруге немесе аннотативті, ассоциативті штрихтау параметрлерін көрсетуге болады. Объектіні штрихтау үшін алдымен структура бөлімінен штрихтау түрі таңдалады. ОК пернесін басып, әрі қарай штрихтау параметрлерін түсін, масштабын, штрихтау сызығының қисаю бұрышын тағы басқа параметрлерді көрсетуге болады. Келесі кезекте оң жақтағы контуры бөлімінен объектінің, яғни сызбаның ішкі нүктесін немесе объектінің өзін таңдаймыз. Штрихтауды аяқтау үшін Enter пернесін басамыз. Сызбаның ішкі нүктесі таңдалған жағдайда, яғни добавить точки выбора командасы орындалғанда, сол нүкте қоршалған аймақ қана штрихталады. Мысалы, сызбаның ішкі нүктесін таңдау кезінде сызбаның штрихталатын бөлігінің ішінен кез келген нүктені таңдаймыз. Enter пернесін басамыз. Сонда көрсетілген нүкте қоршалған аймақ штрихталады. Егер объектіні таңдау бұйрығы орындалған жағдайда объектіні таңдаймыз. Мысалы, тік төртбұрыш объектісін таңдаймыз. Enter пернесін басамыз. Сонда тік төртбұрыш қоршалған аймақ штрихталады. Штрихталған аймақты редакторлау үшін сол аймақты ерекшелеп, тышқанның оң жақ батырмасын басу арқылы ашылған жанама мәзірден редактирование командасын таңдаймыз. Сол сәтте редактирование штрих-кодке сұхбат терезесі пайда болады. Ашылған терезеден штрихталған аймақтың түрін, түсін, типін және басқа да параметрлерін өзгертуге болады. Штрихталған аймақты редакторлаудың екінші әдісі. Штрихталған аймақты тышқанның оң жағын басып, свойства командасын таңдау. Ашылған сұхбат терезеден образец бөлімінен штрихталған аймақтың типін, масштабын, түрін, түсін және басқа да параметрлерін өзгертуге болады. Штриховка және градиент сұхбат терезесінде ассоциативная командасы тұсында үнсіз келісім бойынша жалауша тұрады. Ол штрихталған аймақтың контуры өзгерген жағдайда штрихталу аймағы бірге өзгереді дегенді білдіреді. Егер жалаушаны алып тастаған жағдайда штрихталған аймақ сызба контуры өзгерген жағдайда өзгеріссіз қалады. Мысалы, бірінші суретте ассоциативті белгісінде жалауша бар, яғни штрихталған аймақ контур өзгерген жағдайда бірге өзгереді. Ал екінші жағдайда ассоциативтілік қасиетін алып тастағанға берілген. Штрихтау үшін градиентті қолдану. Градиент бір түстен екінші түске бірте-бірте ауысуды білдіреді. Сызба аумағын градиентті құюлы орындау үшін штрих және градиент сұхбаттық терезесінің
градиент қосымша бетшесін таңдауға болады. Немесе командалық жолға градиент бұйрығын терсек жеткілікті. Команда тұйық аймақтарды толтыруға арналған штрихтар ретінде қолдануға болатын градиентті құюдың параметрлерін беруді жүзеге асырады. Градиент қосымша бетшесіндегі күйге келтіруді пайдалана отырып, градиенттің түрін және оның түсін нақтылауға болады. Түс аумағындағы ауыстырып қосқыштың көмегімен таңдалған түске бір түс немесе бірнеше түске қарай градиент жасауға болады. Түс таңдау терезесінің көмегімен таңдалады. Ол түстер тізіміндегі көк нүкте батырмасын басқанда пайда болады. Бір түс градиентін қолданғанда реңнің өзгеруін сырғыманың көмегімен салуға болады. Егер де оны қою жаққа қарай ауыстырса, реңі қоюлана түседі. Ал ашық жаққа қарай болса, онда ашық түске қарай өзгереді. Орналастыру аумағындағы жалаушаны қою, ортаға қою, бояудың симметриялы болуын қамтамасыз етеді. Үлгінің қисайту бұрышын бұрыш өрісі арқылы беруге болады. Осымен бүгінгі дәрісімізде штрихтау және оның әдістері туралы түсініктер берілді. Тыңдағандарыңызға рахмет.